Сәлем қыздар, сіздермен бүгін универсальный дрожжевой тестоның рецептісімен бөліскім келіп отыр. Қонақ күткенде уақыттарыңызды кетірмей, бір тестодан бірнеше зат пісіруге болады. Сол үшін осы видеоны соңына дейін көріп, рецепті өздеріңізге сақтап алып, менімен бірге жасап көрсеңіздер болады. Бұл рецептімен кішкентай лепешкалар пісірсеңіздер болады, немесе балаларыңызға пирожки да пісіріп берсеңіздер болады. Жұма күні осындай шелпекті де пісіріп, қасына бауырсақты қосып пісірсеңізде болады. Өте дәмді болып шығады. Бұл тестомен сосиска в тесте де жасасаңыздар керемет болып шығады. Бауырсақтарыңыз үлпілдек болып жұмсақ болады. Ал нандарыңыз өте керемет болады. Сосискаларыңызды дәмді, балаларыңызға ұнайтынына сенімдімін. Өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша түйіп жасасаңыздар болады. Бұл жерде менде духовкадан шыққан, қазір ғана нан ыстықтай болып тұр. Арасы жұмсақ болып шыққан. Қонақ келгенде осындай дәмді бауырсақты да жасасаңыздар болады. Видеоны соңына дейін көріп, менімен бірге жасап көріңіздер. Ең бірінші жылы суымызға қантты салып, жақсылап қанты ерігенше араластырып аламыз. Дрожжыны қосып, дрожжы ерігенше араластырамыз. Одан кейін 4-5 қасық ұнды салып, пенчиктің көмегімен немесе вилкамен араластырып, көтерілу үшін 10-15 минутқа бетін жауып, жылы жерге қойып қоямыз. Оған дейін келесі массамызды жасайтын боламыз. Жылы сүтімізге тұзды 2 жұмыртқа, жоғары сапалы менде 82% сары май салып, жақсылап однородный масса болғанша араластырып алатын боламыз. 2-3 қасық майонезді қосып, барлығын бірге араластырамыз. Қыздар, бұл жерде майонезді қосу міндетті. Барлығын араластырғаннан кейін біздің апарамыз осылай әдемі болып көтеріледі. Жақсылап араластырып алып, жаңағы массамыздың үстіне қосып, бірдей қылып араластырамыз. Осылай барлығын салып араластырып алғаннан кейін, кең жақсы үлкенірек ыдысымызға салып, бауырсағымызды илейтін боламыз. Қыздар, бұл жерде ұнды 2-ге немесе 3-ге бөліп салып илегендеріңіз дұрыс. Барлық ұнды қосып жібермейміз. Менде бұл жерде 1 килограмм ұн, 1 килограмм ұнды мен 3-ге бөліп салдым. Тестаны осылай жақсылап илеп болғаннан кейін 1 килограмм ұн біткеннен кейін, қыздар, теста осылай қолдарыңызға жабысатын болады. Артық ұнды қоспаймыз. Ұнның ешқандай түйіршіктері қалмағанша илеп алып, қолымызға осылай 20-30 граммдай сұйық майды алып, тестаға жақсылап сіңдіріп илейтін боламыз. Осылай майы жақсылап сіңгеннен кейін бетін пакетпен немесе стричпен 1,5 сағатқа жылы жерге қойып қоямыз. Өздеріңіз көргенде тестамыз өте жақсы көтеріледі. Бұл тестаны 1-2 рет қайтарып қойсаңыздар болады, немесе сразу жасай берсеңіздер болады. Достар, менің арнама тіркеліп, қазақша футболктың дамуына өздеріңіздің үлестеріңізді қосып, менің арнама тіркеліп, лайк басып, келесі рецепті өткізіп алмасы үшін қоңыруша белгісін басып қойып, осы рецептімен өздеріңіздің жақындарыңызбен бөліссеңіздер болады. Назарларыңызға көп рахмет. Сіздермен болған мөлдір ас болсын.